Бізде сүлікте, сүлікке келіп отырған кісі давлениесі жоғары. Бірінші келген адамның давлениесін обязательно өлшейміз, өлшеп көреміз. Соған қарай кейін қоямыз точкаларына. Давление 190 болып тұр. Болған соң тура осы точкаға қоямыз. Бас көп аури ма? Осы точкаға қоямыз, кейін мына екі точкаға қоямыз. Сосын мына құлақтың артына қоямыз. Құлақтың артында давлениені түсіретін өз точкалар болады. Осы жерлерде қан циркуляция жақсы жүрмеген соң, соның есебінен, осы точкаларға, соның есебінен давление көтеріледі. Осы жерде. Енді точкамыз басқа қойылады, басқа қойылады. Мына уже қойылды, мына. Болды, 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 тістеді. Мынау жоғарыға қойған неміз, сүлігіміз жайлап тойынып жатыр. Вообще. Болды. О. Енді қалай, жағдайыңыз қалай сүлік қойғаннан кейін? Шүкір, жақсы. Басыңыз ауырып келген бе, келген еді ғой негізі? Иә. Иә. Иә, қазір қойып жатыр ғой уже. Жеңілдік бар ма? Бар, бар.